Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Кешіріңіз, көп нәрсе емес, сөздер сұрауға бола ма сізге? Сұраңыз, әрине. Өте жақсы қазақша білесіз, иә? Әрине. Өте керемет сөйлеп Иә? тұрсыз. Ой, Иә. рахмет. Сразу у меня дух поднялся. Күшті. Сіз музыка тыңдап жатырсыз ба? Әрине, тыңдаймын. Иә? Қандай? Әр тілде. Иә? Иә. Билегенді жақсы көремін. Өлең айтып. Бос уақыт болса, тыңдап жатырсыз. Әрине. Соңғы рет қандай музыка тыңдаған? Музарттың әндерін тыңдаймын. О, білемін. Күшті екен. Музарт, иә. Біздің адамсыз ғой, иә. Жаңа музыка қоямын. Точно, точно тыңдаған жоқсыз. Иә? Көрсетіңіз. Иә, көрсетемін қазір. Тыңдап көрейік. Білесіз ба? Жоқ, тыңдаған жоқпын. Бірінші рет көріп тұрмын. Ауызша әндер тыңдап жатырсыз ба? Тыңдаймын. «Ласковый май» Керемет. тыңдаймын. Иә? Ты где ты? Тыңдаған. А вообще как, ұнайды ма сізге, ұнамайды ма? Тыңдап көрейін. Қайыр. Тыңдап көру, тыңдап керек, иә? Енді не айтасыз? Про любовь. Тағы Расстались. хотите? Ага. Мгм. Хорошая песня. Енді бұл ән ұнау үшін надо вот так вот расстаться с кем-то. Потом Запретная будет- любовь. Да. А, потом почувствуете. Потом У вас не было такого? почувствуете. О, вы прям так поняли, про что песню, прям почитали. Спасибо. Очень открытые люди. Оставайтесь такими. Да? Ой, рахмет. Я